Бүгінге дейін әлем бойынша 11 миллиардтан астам тұрғын коронавирустық инфекцияға қарсы екпе алды. Сарапшылардың пікірінше, бұл инфекцияның таралуын азайтуға мүмкіндік берді. Соған қарамастан ғалымдар мен дәрігерлер COVID-19 вирусымен күресте босаңсуға болмайтынын ескертеді. Ал Дания үкіметі 15 мамырдан бастап коронавирустық вакцинацияны тоқтату туралы шешім қабылдады. Мәлімдемеде басқа мәселелерді шешуге назар аудару керек және күзгі кезеңде иммундауды қалпына келтіруге қажеттігі туралы айтылған. Дания вакцинациядан уақытша бас тартқан және шектеулер кешенін алып тастаған алғашқы ел. Тұрғындар саны 5 миллион 800 мың болса, соның 82% екпе алды.